Шахарымызда халықаралық Экспо 2017 көрмесіне және Қазақстан полициясының 25 жылдығына арналған вело шеру өтті. Аталмыш шараны облыстық қылмыстық атқару жүйесі ұйымдастырды. Акцияға құзырлы мекеменің 20-ден астам қызметкері қатысты. Полиция қызметкерлері ел тыныштығын күзетіп қоймай, жас ұрпаққа саламатты өмір салтын ұстанып, үлгі болуда. Ерсайын Қасымов спортқа жастайынан жаны ғұмар жандардың бірі. Әсіресе велоспортқа қатты қызығушылық танытатын көрінеді. Ерсайын велошерудің өтетінін ести салысымен қатысуға бірден өтінім бергендігін айтады. Осындай спорттық шаралар адам өміріне де денсаулығына да көп пайдасы бар, және де қызметте де тиетін пайдалары көп. Осындай спорттық шаралар көп болғанда жақсы, адам өміріне де денсаулығына да жастарды спортқа қарай баулайтын осындай шаралардың көп болған дұрыс деп ойлаймын. Қазақстан Республикасы полициясының 25 жылдығы сонымен қатар Экспо 2017 халықаралық көрмесі қарсаңында ұйымдастырылған бұл алғашқы велошеру. Қос дөңгелекті көлікті тізгіндеген қызметкерлер Шахтер стадионынан бастап Қарағанды Теміртау тасжолының бойымен 10 шақырым қашықтықты жүріп өтті. Бүгінгі шараны жастарға саламатты өмір салтын ұстануды насихаттау мақсатында өткіздік. Спортпен айналысатын адамның денсаулығы да жақсы болады. Марафонға қатысам деп тілек білдірушілердің саны көп болды. Бұл әрине қуантады. Жыл сайын полиция қызметкерлері өздерінің кәсіби мерекесі қарсаңында түрлі шаралар ұйымдастырады. Биылғы жылғы веломарафонда ерекше өтті. Сол себепті де ұйымдастырушылар велошеруді дәстүрлі шаралар қатарына қосу жоспарда бар екендігін айтады. Аяжан Ералқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.